қалаға мынау Абылай хан атамыздың зиратының басына зираттап шығып жатырмыз. Соның сәтіне қарай бір-екі ауыз өзіңіз айтып кетсеңіз. Ну енді жұртқа. Кезінде Назарбаев қаладағы жоба түскен ғой. Осы жерге келіп қазақтың орталығын салудың өзінде мына Еуропалықтар дәлелдеген. Осы жерлерден мына көктің ағыс өрістері қиысады деп. Иә. Осы бұл жерде бұрын сарайшы салған. Бұл жерде үшата тубайлар деген жүз болған. Яғни бұрынғы кезде бұл жерде мына наймандар бөлек қандық болған, қыпшақтар бөлек қандық болған, керейлер бөлек қандық. Сол қандықтардың бәрі мына негізгі үш тұлға бірігіп осы үшті осы жерде сарайшы қылған. Абылай хан атамыздың да кезінде осы сарайын осы жерден салудың өзінде мән бар. Себебі бір жерде мына бүкіл мына өрістер ағын осы жерге қоғысады. Назарбаевқа осы жерден қалан салдырдың мәнінде, яғни мына Алматыда ол қанша деген басқанат ақпарат, мына теріс ақпараттардың өзі көбейіп тез көбейеді. Ал мына жерлерде ол мына жоғарғы әлеммен байланысты уже тазарып отырады ақпарат. Белдеу бар ма көптің жалғанатын? 83-те ма? 83 шақырымда. Соған белгі береді. Ақырында біздің қазіргі мына керуен керемет дегеннің өзі, олар сендер әлі ақ көрмесіңдер. Ақ көр кезінде бізде болды. Біз ана қосындай отырған кезде еркектер зікір айтып отырады, кезек кесіп. Ұйқы деген жоқ. Ұйықтайсың ба, кезек кесіп. Сосын ақ қолар бәрі белгі алып отырады. Мына жерде маңдай ата белгі берді, пәлен жатыр, түген жатыр деп. Үнемі хабар келтіріп отыратын да. Сөйтіп отқан кезде айт, Абылай хан ата белгі берді, өш жерде жатырмын деді да. Енді таңғалдым, бұл қалай өш жерде жатыр деп. Бұл қай кезде? Ол енді осыдан бір 10-15 жылдың маңында ма сол кезде. Сол кездерде біз енді ата жолында қумат алғанбыз. Өйткені бәріміз осындай киіммен жүреміз, мәсі киеміз, сосын айтады, бұлар қумалар дейді да енді. Ол не ана, орта деген ол ашық болу керек, жұртқа ыңғайлы болу керек дейтін. Бірақ енді мен өзім қалауым сол, жүрмесең онда кете бер деймін да. Соны ақырында ауыл да қойды. Тоқ көрген сен қойшы деп еді, ақыл айтты, менің мына жеріме тұрсын. Менен қашық жүрші дегенге келді да. Өйткені біздің енді ұстанымыз да бөлек болды, біздің жүріміз. Сол енді сол ақпараттарды сол кезде менен сұрады, жарайды, Абылай хан аты осы жерде жатыр екен, қай жерде? Жазықта жатыр деді. Жазықта жатыр, ар жағында қойлар жайылып жүр. Жалпы ауылдың қасында, бір-екі шақырым деді ме, сондай деп түсіп еді, ауылдың қасында деді, жазықта жатыр деді. Сосын кейіннен түсті ол, кезінде бір ай, оның неғылған жерлер 4 метр тереңдікте қазсаңдар деп. Сосын мен сұраған тағы біз қазғанда не табамыз дегенде, өлеңмен келді. Аң терісі байланған қара найза айланған деп, басында мен найзамды аларсың деген бір өлеңмен келді да сондай. Сөйтіп шықты, сонымен қалды, оны бірте-бірте мен айттым, жаздым, оны қалды. Сөйте-сөйте енді, кейіннен енді менде бір сондай ықылас. Ол жет туралып жан жақтан да хабар келді. Бейнеуден хабар келді. Абылай хан ата жеті қылыш дайындапты. Ай, бірақ оны алатын қиын-ау деп. Яғни жеті еркекке қылыш ұста да солар бастау керек деп қой. Солаймен келді жаңағы, енді хикмет көрсетіп ол апарды да, мына жерде бір бақсының зираты бар, нұр шығады деп, сол кезде мен айттым, ол мүмкін емес, ол Абылай хан атаның зираты деп. Сол жерге келген кезде, келдік, Құран оқыдық қой енді, Құран оқыдық, ақпарата белгі берді. Мен ойлаймын, ақпарат неге беріп тұр? Асқазанды ақпараты ұстап, сондай белгі берді, сосын алдында маған бір белгі беріп жүрген, оңайлықтан жетелеп қалмай бадырмын, жетелеп алып тұрған. Сол белгі қайтадан пайда болды. Сосын барды, бірақ ол жерден бірден сөз жүрмін, сонан кейін барып түсіндім. Анау жатқан Абылай хан атаның жатқан жері. Белгі де бәрі де сонда. Сол қайтып келіп сол жерден сосын барып қатын Құран оқылды ғой. Иә. Қатын Құран оқылды. Бұны айтып отқан, қайталап айтып отқан сен сондағы сол ағылдың кезіндегі нұр қуаттың, соның хабарының мықтылығы сондай дәл сол кезде әшейін автобустың ішінде отырып алған хабармен таптық. Бәрі соған келіп та, жазық жерде сондай болып шықты. Бәрі сол хабарға келіп тұр еді. Сол кездерде кеше енді Алашқа хан бабаның басына бардық.
жаңағы қалта жүрісінің бабасына бардық қой, солардың бәрі қаяқтан шықты? Сол кезде біз барып зираттап, сол кезде белгісін алғанбыз, сол кезде, сонда бұның бәрі біз қазір өзімізше әлі ештеңе тапқан жоқпыз. Сол кездегі берілген ақпараттармен әлі ізімен келеді. Сонымен келе жатырмыз. Иә, енді оның тағы не қылды? Бұл неге біз мұндай қазір қарап отырсам, сендердің мына тақуалық ізденулерің, құран оқуларың ол кездерден 5-6 есе артық. Бұл кезде құран оқытуда қиындығын, ана мойынды жаптыртудан, ана мойынды келетті ордаға кеп медалдай дегенде, енді мен де пендемін ғой, алданып қаламын. Қарасаң әбеден, бірақ айтамын ғой, сен неге түрің ағармайды? Сен мойын жаппағанның бәрі бетінде ана бурал тартқан кезде ана қара дақтар тұрады, бәрі көрініп тұрады. Ол өтірік та, соны анықтауға болады. Ал үнемі мойын жағып жүргендер, ол беті аппақ болып нұрланып тұрады. Мен соны сол кездерде байқайтынмын, неге бұлар нұрланбайды? Сен күйеуіңмен көмір ұстасың ба? Әлде бірде сондай сұрақтар қоятын едім. Қазір сендердің мен тақуалықтарың әлдеқайда артық, әлдеқайда олардан құран оқуларыңды бәрі. Бірақ олардан сендер төменсіңдер. Неге төменсіңдер? Оның төмен болатын себебі оны құрып тұрған солар. Кімде кім ақмолық сол кезде қасиеттің жоғары негіз сатына шықты ма, сол сатына шыққаннан кейін сонан кейін әбдістің қақпанның үстіма ол бір болды. Кез келген аққу соған көтерілгенде ана сынақ айналып келіп тұрады. Бұрынғы аққулардың сынақтарын сендер бәрі соны өткізбейді. Сондықтан енді қазір мен сендерді биікке көтеруге сұрамайтын да болдым, қорқатын болдым. Бір жағынан себебі неге? Қазір біреуің ар озып шықсаңдар, сол озып шыққанды алады да әбдіс қақпанға түсіреді, күйеуі арқылып, баласы арқылып, әйтеуір бірдеме. Я болмаса мақтан кіреді, сол деңгейді енді сол деңгейге келесіні шығару қиын болады да. Себебі неге? Ана әбдіс соны қарсылықты жасап қояды, ана қарсылық жеңіп қиын болады. Сондай арамызда бар аққу мына дайындап ел биліктің өзін кәдімгі десте соған дейін шығарып әлде де көтеретін деп сол бездіккен кезде әбдістің қақпанына түсті. Қазір енді ондай алатын аққулар жоқ. Ала алмайсыңдар да. Себебі неге? Ана деңгейді сол аққу қашан өзі жеңіп шығып меңгергенше жібермейді. Оның керек себебі неге? Егер де мен соны жоғалтып алатын болсам, келесі менің деңгейіме ешқандай еркек көтеріп біз соны қақпанып қояды. Менің ана қателігім бәріне сол ана сырттан басқан жұғады дейді ғой, ана жұқтырады. Сондықтан Алла тағаланың бір маған берген бір жеңілді қалайда мен сүрінсем де құлатпай алып келе жатыр да. Ол енді менің кереметім емес, Құдайдың кереметі. Сондықтан әрқайсысында осындай нәрсе тұр. Қазір мысалы Нұрғисаңдап көтере алмай жүрген кезінде Нұрғисадан екі есе мықты сондай болды шәкірттер. Солар не істеді? Олар ғана дүниенің не алданды да байланды да ана жолы жауып кетті. Арт есік жауып кетті, ашылған есік жауып кетті. Міне әрқайсысында сондай басқан ет. Оны енді бір ақ нәрсе бар, оны немен? Оны Құранмен ашамыз. Сондықтан жаңа оқу керек білім деп. Білім ғана ашады. Қасиетпен оқыған сайын иә. Қасиет қана білімді ата жолымен білім арқылы ғана ашады да. Иә. Әбіліс тек қана білімнен жеңген. Өйткені мен 6-шы кітапты жазып болғанда әбілісмен кездестіріп та мен әбілісімді қолымды алды да. Қолымды алып сен жеңдің деп. Мен сол кезде түсінбедім, мен қалай жеңдім, әбіліс жеңу мүмкін емес қой деп. Сөйтсем мына 6-шы кітапта әр уақыт білімді шықты ғой, енді ондай білім әлемде жоқ. Көрдің бе? Әлемде жоқ, тек қазақтана бар. Сосын сенде сонда әр уақыттар оны әбілісті білім тұрғысында жеңген екен, ата жолы. Енді қазір ата жолына байланып тұрған соң ата жолын жазбасын меңгермей сен әбілістен бәрі жеңіп қаласың. Мейлі қандай ғұлама бола бер, қазір Назарбаевтың да бәрін жеңіп қалыватқан себебі оларды ізденіп жатыр ғой. Бірақ ата жолын оқу жоқ, ата жолын оқу үшін тақуалық ұстау керек. Міне құпия сонда тұр. Қазір енді ал енді осыған қалайда біз енді бұны білім арқылы оны алып шыға алмаймыз. Өйткені ұзақ ол бірте келемін деп қиындықпен өт. Ол жерде Құдайдың көмегі керек, нұр керек. Міне Абылай хан атамыздың басын ашқанда Абылай хан атам бұл жерде білімнің кілті тұр. Міне білімнің кілті бұл жердегі Абылай хан атамыз сол 300 басын біріктіргенде оны не өтті? Онда Абылай хан атамда білім болды, қасиет болды. Ол туа бітті білімді болып келген ғой міне жан жақ. Сондықтан әбіліске қарсы тұратын тақуалық болды. Сондықтан бұл жерде мешіт салу керек, мына нұр деген қазір бұл жерден бұл жерге келгенде білім деген ойда, ой қуаты. Қандайдан келсін мына жерде қазір Абылай хандықтан басына барған кезде тыныштық, адам бір рахаттанып қалады, бәрін ұмытып ана көшіреді.
бірақ соның өзі үшін бізде құрам болу керек, тазалық болу керек. А оны жоғалтып алу оп-оңай. Қазір 200 болсаң, көшеге ана аға көріп қояды деп, кәне орамал тартып келіп, үйге барып шешетін болсаң, онда алғаның бәрін жоғалтып алсын да, бізге бәрібір. Әрі енді құдайдан жүріп қосылмайды. Қазір енді әйтеуір қосылады деп көбейді ғой, бірақ ертең ол бір неден кейін сынақтан түсірілді ма, енді әруақтар оны салмайды, бәрі қосылмайды. Сондықтан мен қазір көбісін айтады. Маған келуші мен енді екінші орда, тағы үшінші орда ашылады. Соларды аралап, солардан барып, сосын барып бізге келеді. Солардан өтіп барып. Өтіп барып, ол болмаса жоқ. Сондай біз кедергі қоймасақ, а қазір бізге тікелей кіріп қосылғысы келетіні көп тұр да. Енді қазір қосылған келесі жолы мысалы, біз мына орда біз сіздермен бірге зираттамаймыз. Ана өздерің осы Нұрғиса зираттата береді, онан кейін Мәруанға кезек түсіп тұр, солар арқылы өтіп зираттап жүре бересіңдер. А бізге қосылу үшін енді біз бөлек қалып тастаймыз, өзіміздің тобымыз болады. Қалғандарды қоспаймыз. Мейлі. Ал енді олар қосылатындар ма, сонда емтиханнан өтіп өтіңдер. Біз өткенде сендер неге өтпейсіңдер? Көріңдер. Ана дайынға үйреніп қалғандар да ма? Опағай, әрине біздің қасымызда жүрсе, сынақта жеңіл болады, бәрі де жеңіл болады. Көбісі қазір бағалап жүрген жоқ. Шамалы алыстаса болды, ана сынақ түсе бастайды, қиындық түсе бастайды. Кеше Мәруанға да ескертті ғой, боранды билеп шықпай алдым деп. Сол сияқты ол оның бәрін бақылап тұр. Шамалы қашықтасаң болды, бірден бүлдіріп аласыңдар. Міне осы жүйені барлық тарату керек. Тек қана мен қатым құран оқып деген болмайды. Тек қана мен қамшыдан қолып болмайды. Сіздердің бәрін соны әрқайсымыз атсалысуымыз керек. Менің қасымда жүретін болсаңдар ол қиындай береді, қиындай береді. Сендердің қамшыдауларың қиын болады. Сондықтан қазір сендер мінекей енді Нұрғисаны бөлек шықты ма, сол Нұрғиса арқылы оңай болады. А төменгі дәрежеде. Енді кейін мысалы мына салауат сияқтылармен қамшыламай болды. Құранды әбден емтиханнан өтіп сендерден қамшы жетіп келу керек. Сондай жағдайда ғана осылай енді өйстіп ордаңда дәрежесін көтереміз. Тақуалықтың дәрежесін сосын тек қана бұның алдап тұрған кедергі өтеді. Бірақ нәрсе бар ол білім. Білім болғанда ол таза ақыл оймен байланысты білім. Ол қазір бүкіл интернетті жинап алып бәрін білім емес. Ол қайта келсе зиян тигізеді ол білім. Қазір көпшінде сондай білім бар. Интернеттен адам көріп алған. Одан өту керек. Одан өту керек. Баяғы ғана қайта-қайта айтсын ғой, қандаланың хикметі мен. Оны өттік қой ордадан. Ана фирузалар біледі қалай. Бір-бір телефон ұстап алып, мынау деген не дейді жаңағы? Аты не орысшалап? Клоп. Жоқ, клоп емес. Клоп деді. Қандаланған дейсіз, кенені. Ал жарайды. Кенде, кене. Енді бабаның басына барғасын түсіреміз. Мынау деген кене қан сорғыш деп. Ол үйдің ішінде қаяқтан кене жүреді ғой. Ол кене болмайды ғой деп. Клеш. Клеш деп. Соған байланып келеді. Құрашын келіп тұрғанға болмайды ғой. Сондықтан үлестеріңді қосыңдар. Зираттарыңызды айтып кеттіңіздер. Бір ауыз. Қайдан естідіңіздер? Сосын сендер мына зікірген Рахим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әл-хамдулиллахи раббил ғалам рахманир рахим. Мәлики йаумиддин. Ияка нағбуду уа ияка нәстаин. Ихдинас сиратал мустақим. Сиратал ладзина ан'амта алейхим ғайр мағдубиһим валлазиин. Алиф лам мим. Залика аль-китабу ла райба фиһи худан лил-муттақин аллазина йу'минуна бил-ғайб. Ва йуқимуна ас-салата ва йурзуқнахум мин фадлихи. Валлазина йу'минуна бима унзила илайка ва ма унзила мин қаблик. Ва бил-ахирати хум юқинуна. Улайка аль-ахирату раббикум улайка хум муфлихун. Шахулахна инна хилла рахмана рахим. Аллаху раллаху лейнагин, Аллаху раллаху лейнахан. Аллаху раллаху лейнагин, Аллаху раллаху лейнахан. Аллаху раллаху лейнагин, Аллаху раллаху лейнахан. Аллаху ла инна хилла ван гайм. Гайм. Ладан зуғын зирани ван. Ойнаған мағыл бағылың үнді бейін жайым
Милмигуллави. Шығысымен басынан батасымен жылатқан бірінші жылы 30 сахабаларыңыздан арналы құранның аяттарынан болған сау басып келген қадам жабылған құлет жатқан садақаларын сауам Абылай хан бабамыздың рұқынан және Абылай хан бабамыздың тұлқан жетін атамдарын туған туыс бауырларын жойларын ұлпақтарын жақын жырағаттарынан және Абылай хан бабамыз қорымда ля иллахи мұхаммад расул бұл сәйгіліп жатқан шейіттерін естәулет аруақ кердері тінәлі торан құлжа ақият досжан қосжан хадиша қамалбек қазыбек байғабыл бақыржан елубай ерсін жарысқан ердәулет гүлбаршын аруақтарының рухтарына бұл кісілердің бұл қанжың аталыларын туған туыс бауырларын жақын жұрағаттарын жаңа деп үрпек түбінде жатқан бүткіл аруақтарың рухтан жеті әулиенің рухына біздердің жеті ада өз жұртымыз жеті ада қан жұртына қас жұрттан жердің астына өбіл берсін абыл қабыл балдардың арасынан адамзаттан тұрған бүкіл аруақтарың рухтарына жарамыз оның құран нұрымен аруақтарының жандарын және қойындарын иматтарын әбілеге бер тіршілерінен біліп істеген білмей істеген күнәбақадағы кемшіліктерін кешім бермен әзбет төбелерінен оның қадамдарынан гүлде отырып мінгендерін қырақ ұстағандарын шалдарын пегіш айттың арттарын кеңіс қылған әсіп етең ұрыярымыздың қол жеп жатқан жамағатын бүгін жасап жатқан зират құлшылықтарымыз қабыл ет тілеген дұға тілектеріміз асыл ет ярабына тілеген жазған алақанымыз бос қайтармай абылай ханның бабамыздан ол тұрғына ерген бүкіл әруақтарын алла тағала қолдауын беруге нәсіп етіп ярабымыз алла ел билеушілердің алла тағала тәубе келіп елбасымыз нұрсұлтанның алла тағала қаралықтан арылып иманға тәубеге келуге нәсіп етер біздердің ата жолы ақ жолымыздың алла тағала ақ туын биік көріп ата жолын абырой беден әлемге танытуға біздерге нәсіп ете көр қабыл болсын әмин я раббам біздің тілеген дұға тілектерімізді қабыл етіп көрген күндерімізден алдағы көретінімізді алдағы күндерімізді алла тағала жарық етуін ата жолы ақ жолымыз